Жарым жыл бұрын бүкіл әлемде коронавирус инфекциясы тарап, талай адамның өмірін қиды. Қауіпті індетпен күресудің бірден бір жолы ол вакцина салғызу. Қазақстанда басқа мемлекеттермен қатар осы компанияны бастап кетті. Алайда соңғы кездері вирустың мутацияға ұшырап, түрлі штамдардың пайда болуын байқауға болады. Жақында адамзат дельта деп аталған штаммен кезікті. Дельта штамының белгілері қандай? Ол ағзаға қаншалықты қауіпті? Бүгін біз осы тақырып төңірегінде әңгіме өрбітеміз. Армысыздар эфирде өзекті. Алғашында коронавирустың дельта штамы Үндістан елінің аумағында анықталды. Ғалымдардың пікірінше, геномдық өзгерістің бұл түрі басқаларына қарағанда ағзаға екесе қауіпті. Оның белгілері де бұған дейін кезіккен штамдардікінен ерекше. Бұл штам қысқа инкубациялық кезеңмен сипатталады. Оның клиникалық белгілері жұқтырған сәттен бастап 7 күн ішінде дамиды. Тамақтың ауруы, мұрыннан су ағу, бас ауруы байқалады. Ал коронавирус симптомы ретінде бәрімізге белгілі ес сезудің жоғалуы бұл штамда кездесе бермейді. Сондай-ақ, дельта штамында тыныс алу белгілерінен басқа іштің ауырсынуы, диарея, жүректің айнуы, қысу және буынның ауруына назар аудару керек. Сарапшылар есту қабілетінің нашарлауы мен төменгі аяқ тамырларының тромбозы да пайда болу мүмкін дейді. Дельта штамының таралуы да тез. Бір науқас вирусты 7 бірдей адамға жұқтыра алады. Сол себепті биыл науқастар саны әлдеқайда көп. Дельта штамы адам ағзасына қатты әсер етеді. Оны жұқтырғандардың басым бөлігі созылмалы аурулары барлар мен вакцина салдырмағандар. Сондықтан біз халық арасында екпенің қажеттілігі жайлы ақпараттық кампанияны белсенді жүргізіп жатырмыз. Америка құрама штаттары елде вакциналау қарқынын арттыру үшін екпе салдыруға келген әр азаматқа 100 доллар көлемінде қаражатты төлеуге дайын. Өткені елде күн сайын 80 мыңға жуық адамда вирус анықталып жатыр. Ғалымдар вакцина алғандарда вирустың дельта штамын жұқтыру мүмкіндігін жоққа шығармайды. Алайда екпе бұл тәуекелді 3 есе төмендетеді. Дельта мутациясы бұған дейін кездескен штамдардан ерекше. Вакцина алғандар да бұл вирусты өзгелерге тарата алады. Алайда екпе алғандар арасында өлім жағдайлары сирек кездеседі. Яғни вакцинаның оң әсері бар. Қазір бізде күніне 500 мыңнан астам адам екпе салдыртуға келеді. Бұл жақсы көрсеткіш. Қорытындылай келе, дельта штамы өте қауіпті екендігін айтуға болады. Оны жұқтырғандар ең басында іш ауруын байқауы мүмкін. Уақыт жоғалтудың қажеті жоқ. Тез арада ПТР тест тапсырып тексерілген жөн. Себебі дельта штамы өкпені жылдам зақымдайды. Оның инкубациялық кезеңі 7 күннен аспайды. Осыны ескерсеңіз абзал, аман сау болыңыздар.